Өткен жылды қорытындылап, Абай ауданының әкімінде елге есеп беріп жатыр. Бұған дейін аудан тұрғындарымен екі рет кездесіп, атқарылған жұмыстардың жай жапсарын баяндаған Ахмет Татыбаев енді Жаңаталап жұртымен жүздесті. Келелі басқосуға қала әкімі Дархан Сатыбалды да қатысты. Шымшағардың шекарасы ұлғайды. Абай ауданына 12 елді мекен қосылды. 2014 жылы 4 елді мекенге 324 шақырым электр желісі тартылып, электр энергиясымен қамтамасыз етілді. Оған бас аяғы 1 миллиард 868 миллион теңге қаржы жұмсалған. Әкімдік осы жүрісінен жаңылмаса 2015 жылы тағы 4 елді мекенге жарық жетіп, көзі шырақтай ашылады. 2015 жылы Самалыш, Ынтымақ, Құрсай, Ақниет шағын аудандарын электр қуатымен қамтамасыз ету мақсатында жобалық сметалық құжаттар әзірлеуге Шымкент қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне ұсыныс беріліп, жоба дайындалуда. Президент Шымкент еліміздегі үшінші үлкен қалаға айналуы тиіс деді. Мұны қалың бұқара біледі. Қала көрікті болу үшін ең өзекті мәселе ол тазалық. 2014 жылы Абай ауданының санитарлық тазалық жұмыстарына қалалық бюджеттен 208 миллион теңге қаржы бөлінген. Қаржы қалай, қайда жұмсалды? Әкім айтсын. Мұл қаламыздың әкімінің тапсырмасымен мынау қоқыс алушыларын сәйкестендіруге мынау достар бейбіт контейнер деген мәселе қойылып, 112 бізде қоқыс алаңшасы бар қаламыз, біздің ауданның көлемінде. Соның 53 қоқыс алаңшасына 17 миллионға жақын қаржы бөлініп, соның 53 қоқыс алаңшалары бөлініп, оған 224 контейнерлер ауыстырылды. Әрине, көптеген мәселелер бар, бірақ оның барлығы тек мына әкімнің қолынан да келмейді. Ол мәселелер бір күндіктері де бар. Бір аптада шешетін мәселелер де бар, бір жылда шешілетін мәселелер де бар. Оның барлығы рет-ретімен шешіледі деп ойлаймын. Аудан әкімі атқарылған жұмысты 13 салаға бөліп, жеке-жеке тоқталды. Баяндама бойынша бәрі жақсы. Қылмыс 30%-ға төмендепті. Бас аяғы 15 шақты ауданның тұрғындары сауалын қойып, жауап алды. Жиі көтерілген мәселе ол ауызсу, қоғамдық көліктің жыры, жарық және жер теліміне қатысты болды. Нұрлан Әлімбаев, Талғат Елеубеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.